Бәріне сәлем. Бүгін мен қозғайтын тақырым тобырдың әсері деп аталады. Соңғы бірнеше күнде өзім зерттеп, астарына кіріп, түсінген дүниелерін сіздермен бөлісуге тырысатын болам. Тобырдың әсері. Түсінбегендерге тобыр деген сөз ол әлеумет, халық, басқалар, айналамыздағы адамдар. Яғни әлеуметтің бізге әсері. Интро ретінде мен сіздерге ғалымдар тарапынан өткізілген бір қызық экспериментті айтып берейін. Музыканттар қолданатын метроном деген аспап бар. Оның функциясын түсіну аса маңызды емес. Сол метрономның маятниктері болады. Маятник, яғни сағат тілі сияқты. Бұл аспап болса, метроном сағаты былай қимылдап тұрады. И эксперимент бойынша платформаның үстіне 5 метрономды орнатады. Ол деген сөз, платформа былай елестетейік. Дөңгелек қозғалыстағы бөтелкені екеуін жерге орналастырып, үстіне тегіс ағаш қояды да. Соның үстіне жаңағы 5 метрономды 5 түрлі бағытта қозғалтып бастайды. Яғни 5 маятник әртүрлі бағытта қозғалып жатыр. Кішкене уақыт өткеннен кейін ғалымдар жаңағы маятниктердің синхронды қозғалып жатқанына көз жетеді. Яғни сол 5 метроном бір-біріне әсер ету арқылы олардың сағат тілдері бірдей қозғала бастады. Алғашында олар әртүрлі бағытта қозғалып бастаған еді. Бұны бізге түсініктілеу көрсету үшін дәл осы экспериментті әлеуметтік түрде өткізеді. Дәрігер қабылдауында 8 жасанды пациент отыр деп елестетейік. Жасанды пациент, яғни эксперименттен хабар бар 8 кісі. Жертва ретінде 9-ші пациентті кіргізеді. Сосын эксперимент бойынша 8 пациент бір сигнал шалғанда орнынан тұрып, қайтадан отыру қажет болады. Бірақ не үшін екен ешқандай түсіндірілмейді. Бірінші тұрып отырғанда жаңағы біздің жертвамыз түсініксіз эмоциямен қарайды. Екінші рет тұрып отырады, тағы дәл сол эмоция. Ал үшіншісінде ең қызығы біздің 9-ші пациентіміз, яғни хабар жоқ пациентіміз, олармен қосылып орнынан тұрып отырады. Яғни білмейтін не үшін екен, тобырдың артынан еріп жатыр да. Эксперимент жалғасында басқа пациенттерді кіргізеді, хабар жоқ, олар да дәл сол нәрсені қайталайды. Сосын эксперимент біткеннен кейін олардан сұхбат жүргізіледі да. Сіздер не үшін орындарыңыздан тұрып отырыңыздар деп. Ал олар нақты жауап бере алмайды. Яғни басқаларға еріп бір нәрсені қайталағанын ғана айта алады. Бұны мен не айтқым келеді? Бізде айналамызда болып жатқан нәрселерді біз көп жағдайда санасыз түрде қайталай береміз да. Және ол біздің көп жағдайда бізге ол кері әсерді тигізуі мүмкін. Мысалы, дұрыс емес құндылықтар немесе біздің құндылықтарымызды құртатын дүниелер болуы мүмкін. Әсіресе біздің лицензия жігіттерге өте маңызды тақырып. 11-ші класстан кейін шетелге шығатындар арамызда шығуды мақсат етіп қойатқандар, армандатқандар өте көп. Осыларға өте айтқым келеді осы нәрсені. Себебі біз ертең басқа елдің арасында басқа менталитет ішіне кірген кезде өзіміздің рухани құндылықтарымызды, діни құндылықтарымызды жоғалтып алуымыз ықтималдығы өте жоғары. Яғни басқалардың қайталағанын қайталап деген сияқты. Осы маңайда мен өзім білетін бұрыннан бір аңыз бар еді қысқаша. Соны да айта кетейін. Бір ел болады бұрынғы заманда. Сол патшаның баласы туылған кезінде бір құлағы жоқ болады. Яғни бір құлақсыз туылады туылған кезде. Сосын патша ойлайды, ертең бұл балам кішкене өскеннен кейін бүкіл ел бұның үстінен күледі ғой деп. Сол үшін жаңағы елдегі бүкіл баланың құлағын кесіп тастайды, бүкіл халықтың бір құлағын. Ол патша ғой, бәрін істей алады. Арадан кішкене уақыт өткеннен кейін ол оларда былай айтқанда салт дәстүрге айналып кетеді. Жаңағы елде бүкіл елдің бір құлағын кесіп тастайды туылған кезде. Бір күні сол мемлекетке бір елші келеді екен. Ол елшінің енді екі құлағы бар ғой. Келсе жергілікті халық жаңа елшінің ішінен күледі. Қараңдар, мынаның екі құлағы бар екен деп. Яғни өздерінің бір құлағы не үшін кесілгенін білмейді олар ше. Ал ана екі құлағы бардың үстінен күледі. Сол кезде не істейді? Елші тұрады да өзінің құлағын кесіп тастайды. Не үшін? Себебі өзін ыңғайсыз сезінеді да басқалармен, яғни басқалардың артынан еруді өзіне комфорт сезінеді да. Ал расында бұл дұрыс емес. Біз басқалардың істеген барлық жағдайды дұрыс деп қабылдай алмаймыз. Ерекше болу ол қателесу дегенді білдірмейді да. Сол үшін де менің бүгінгі сіздерге айтқым келгені, өзімізге сұрақ қойып көрейік. Мен тобырдың артынан еріп жатырмын ба деп. Рахмет.